шымылдықты жабамыз. Ой, рахмет. Шымылдық жабылады, жабылды. Ал үміткердің таңдауы кім деген сұрақ? Шымылдыққа біраз болған ғой, жабылмаған, тұрып қалған орнынан. Үміткердің таңдауы? Үміткердің таңдауы Регина, Айгөлек немесе Ләззат ханым. Айгөлек бірден Регина дейді. Айгөлек, Регина, Ләззат ханым. Осы үш арудың бірін таңдады. Қымбат көрермен, бізде жаңа екі қатысушы келген Димаш пен Регина. Білмейтін жандар болса, бірақ дегенмен де дәл бүгін кеше келген Регинаға үміткер келді ме? Әлде көптен күтіп жүрген Айгөлекке келді ме? Немесе Ләззат ханымға? Ләззат ханым соңғы кездері ерекше киімдермен, бүгін бізбен билеп, өз-өзін бар екенін көрсетіп жүрген жайы бар. Регина енді өзіне өзі сенімді, ал Айгөлек шын мәнінде күтіп жүр. Кімге келді деп ойлайсыздар? Үміткердің таңдауы Ләззат ханым. Ерекше қуаныш болды, ерекше эмоция болды. Ләззат ханым, талаптарыңызды бір рет айта кетіңіз, өйткені талаптарыңызға сай ер азамат па, біле отырайық. Мен талап қойған жоқпын, қойғым да келмейді. Танысып көрейік, иә. Главный бар ғой, тағдырлас болса болды. Тағдырлас. Иә. Енді бой жағынан болса немесе бір... Жақ, былай сұрақ қойшы, қандай жігіттер ұнайды? Мына жердегі бүйтіп бәрімізді қосқанда кім біздің салы? Бойы Сержан сияқты болсын. Бойы Сержан сияқты болсын, аха. Ойы кім сияқты болсын? Ойы да, бойы да Сержан сияқты болсын. Сөйлеу манерасы кім сияқты болсын? Тағы Сержан. Ой, сен сияқты болсын деп айтсай маған? Жоқ, сөйлеу манерасы. Бізде жарнама, жарнамадан кейін Сержан сияқты жігіт келді ме? Көрейік бірге. Бізде ортада Ләззат ханым, Ләззат ханым бүгін бір кіп кішкентай қыз секілді болып отырсыз, үміткер келді сізге. Сержан сияқты болса екен дейді да, бірақ таңдамайым дейді, десетті. Мынау бір нәрсені Альмира еске алсақ, Жанғазы мен Аяна не қылдыңыздар сіздер? Соны жауап берсеңіздер. Аяна біткен дейді. Саламатсыздар ма, бізде арамызда мынандай бір үлкен бір әңгіме болған жоқ, бітті бітпейді деп, бірақ бітті мен үшін. Сен үшін бітті. Жанға, сен үшін? Мен сол айтарым бар еді, бауыржан мырза. Айтыңыз. Толық айта кетсем. Негізі бізде де таныстық тоқтады. Екеуміз де өзіміздің үміткерлерімізді күтеміз енді. Себебі жан дүниеміз ұқсас емес. И кеше енді айтқаным дұрыс па дұрыс емес па білмей тұрмын, осы сәтті пайдаланып айта кетсем. Бірақ негізі бір адам бар осы жерде. Ұнататын ба? Иә. Сенің ба? Иә, жоқ, менің емес, Аянаны. А, Аянаны өз білмейтін сияқты ғой? Жоқ, ол кісі өзі уақыты келгенде айтам деді, дұрыс айта кеткенім ғой. Жалпы үміткер күтуге дайынсың ба, Аяна? Дайынмын. Сен дайынсың ба? Дайынмын. Болды, қош келдіңіздер. Жаңа қандай күшті жігіт күтіп тұрмыз енді, ол кісіні де ұзақ күттірмейік. Нара-нары, дара-дара деп кіріп келмесе болды. Былай жасайықшы, үміткеріңізді өзіңіз шақырыңызшы, бірге көрейік. Үміткер, келіңіз. Кіріңіз. Келіңіз. Ассалаумағалейкум, жайғасыңыз. Микрофон қолын. Танысай. Қош келдіңіз. Армысыздар Альмира ханым, армысыз Бауыржан мырза. Армысыздар құрметті қатысушылар, Сұлтан Бейт командасы.
Есіміңіз? Есімім Нариман болады. Нариман Мырза, қош келдіңіз. Көргенімізге қуаныштымыз. Нариман Мырза, Мырза, жасыңыз нешеде? Жасым 34-те. 34-те? Аха. Үйленгенсіз? Ажырасқан. Ажырасқансыз, иә? Болды. Енді былай жасайық, екеулеріңіз бір-бірлеріңізді танысыңыздар. Бір сұрағым бар мен жақтан соңғы. Неге Ләззат? Ләззат, негізі Ләззат негізі былай кездескеміз кейбір жерлерде, жолыққанбыз негізі. Түйіскен жерлеріміз болған, ұнайтын өзіме. Ұнайды. Ләззатты демек, сіз өмірде көргенсіз? Иә, өмірде көрдім. Бірақ сол әне міне бір жолғанбыз деп сонда бір кездесулер ұйымдастырамыз деп жүрген кезде осы бағдарламаға өтіп кетіпті. Содан қалай? Мен бір Ләззат ханым, кездесулер ұйымдастырамыз деп. Жоқ, мен бұл бағдарламаға дейін бір кездесейік деп өзім бір жеке шақырайын деп жүргенмін, сөйтсем кез әне міне деп жүрген кезде осы бағдарламаға өтіп кеткен. Демек, сіздер таныссыздар. Ал таныс қой. Енді жоқ, өмірде көргенсіз ба? Көргем өмірде. Альмира ханым, осы жерде қосып кетсем бола ма? Өмірде Нариман, иә? Нариман деген танысыңыз жоқ па? Танысым бар, иә. Қандай жігіт еді? Бойы ұзын. Үлкені келеді ғой, Айзаға. Менің досым, көршім. Даусы соған ұқсап тұр, бірақ оны Нариман емес еді ғой аты. Жоқ, мен негізінде айта салайын, иә, негізінде жаңа қалжыңдап не ете салайын дедім, оған қойшы деп сонда өтірік айтқанға ыңғайсыздандым да сонымен. Шындықты айта салайын. Есімім Нұрлыбек болады негізі. Нұрлыбек дейтін танисыз ба сіз? Танимын ғой, досым. Досыңыз ба? Досың. Нұрлыбек келеді деп ойладыңыз ба енді? Микрофонмен сөйлесек та. Досым келеді деп вообще ойламаппын. Досыңыз демек сізге. Жоқ, енді былай достар, ой емес, былай қарайық, тіке қарайық. Нұрлыбек демек Ләззат ханымды ұнатқан. Кездесем әнімені кездесуге шақырам деп жүрген кезде Ләззат ханым Нұрлыбекті күтпей Осаққа кеткен. Енді артынан келіп тұр. Ол бір қылмыс па не? Я Макош. Я осы жерде Ләззат ханым андай түр жасап отқанына таңғалып отырмын да. Негізі екеуі TikTok-та стримде часта отырады. Енді Ләззат ханымға қазір үміткер келіп жүрген жоқ қой. Сол үшін қазір вид жасап, ой қайсы еді Нұрлыбек Нариман деп отқанына күлкім келіп отыр да. Өзіңіз шақырып алғансыз, неменеге адамдарды ақымақ қылып отырсыз? Ойлам, Ади көрсе бірінші стримде отырғанды көрдің ба? Көрдім, иә. Қашан? Өзім көрдім, өз көзіммен көргем. Қашан? Часта отырасыз, қатысушылар здесь подтверждают. Таксы вообще кірмейді менде, друзьямда жоқ. Сіздің есіміңіз кім болады? Мадина. Мадина. Мадина, сіз үйтіп қателеспеңіз, үйтіп өтірік айтпай қойыңыз. Біз Ләззатпен мен стримде вообще отырмағам. Онда шымылдық не үшін келісіп алып отырсаңыз, мақұл, сізді таниды екен, онда не үшін келесі ал былай ашып отырсыз? Келгенде қараңыз, не тыңдаңыз, мен бұға дейін негізінде кездеспекші болып, өзім бір кездесуге шақырмақшы болғам. Сөйтіп әне міне деп жүргенде бұл жобаға өтіп кетіпті. Содан кейін мен бүйтіп жекесіне жазғандай болдым, және TikTok-тарына оқыды ма, оқымады ма білмедім, өйткені бұл кездесуге негізінде болмайды ғой, шартына сай. Кешіріңіз, содан айта салайыншы өтініш. Артық кетсем кешіріңіз, апама жездем сай болып отырсыздар дәл қазір. Жоқ, Макош, сіз келісіп алды дегенді қайдан алдыңыз? Немесе айтты ма біреу? Әлде эмоциясынан байқадым, Альмира ханым и всегда стримда отқан кезде осы бір кісіні айтып отырады, сен кесей, күшті болады, сен кесей деп отырады да. Бәле жабу болып тұр, мына жақта бәле жабу болып тұр, керек емес өйтіп айтпа. Онда шымылдықты ашып алып сөйлесек, ә, несі қалды оның? Шымылдық ашылсын. Көре алмайды бір кісілер. Жанымды тербеші, I need you baby. Басымнан кетпеші, I love you baby. Сөзіме тек сенші, I love you baby. Бағымсың берілген, I need you baby. Болшы тек менімен, I love you baby. Let me love you baby. Нұрбек Мырза, шын есіміңіз? Нұрлыбек. Нұрлыбек па? Ау. Нұрбек немесе Нұрлыбек? Нұрлыбек. Нұрлыбек Мырза. Міне, келдіңіз, келген қадамыңызға гүл бітсін. Бірақ енді бір сұрақ көкейде, Альмира екеумізде де. Енді көрші болып сіз осы жаққа келгеніңіз ол дұрыс, бірақ келісіп шақырып алып, әдейі бір болса ол дұрыс емес. Жоқ, ондай болмаған. Ондай болмаған. Иә. Шынымен біздің Ләззат қыз сізге ұнайды? Иә, ұнайды. Ұнағаннан кейін осы жерге енді не де болса ерлік танытып келіп отырмын.
Ай, бәрекелі. Әңгімеңіз бен сіңіз тура болса, мен қуанышты боламын. Айта кетсем, ама Бауыржан мырза негізі мен бұрыннан сезіктенген, бірақ бір батылдық танытпай жүрді, енді мен өзім Мадиналар сақты сезім білдірмеймін ғой бұларға, жігітке. Дұрыс па? Мен өзім қадам жасаған күттім. Негізіне көрші болғаннан кейін мысалы кездесіп қалады да жолшыбай. Апарып тастайын жүр, мысалы қай жаққа керек болса, мысалы апаратын жерге апарып тастайды. Иә, Мадиналар сияқты сезім білдірмейсіз, бірақ Сержан бірінші келген кезде сезімді сіз білдіңіз. Альмира ханым, я мен Барыс Ләззат ханымға айтқым келіп тұр, алдыңғы таяғыңыз аз болды-ау деймін, иә? Ойлама, оны мақтан шетпей, неге мақтан отсын? Артық сөйлеп, тіліңізге сақ болып сөйлеңіз, иә? Жарайды, еске алдында ескерткен болатын, менің тарапыма мүлдем сөйлемеңіз. Егер сізге ол аз болса, жарнамада сыртқа шығып, екеуміз тағы жақсылап сөйлесіп келеміз, хорошо? Альмира ханым, осы жерде айта кетейін деп едім осы қыздарға да. Сенде ладно, мен жасым үлкен, өздерің айтасыңдар ғой, жастарыңа сай әрекет істемейсіңдер деп. Мен бағана жарнамада ұрысып қалдық, үлкен басында кішірейтіп, кешірім сұрадым. Оның ответтің орнына балағат сөз естім. Ұлық болсаң кішік бол дейді. Мен осы жер ішінен кемейіп қалмайды. Өздерің айтқанда бәле дейсіңдер. Өз ұрсасың, бүйтесің, ләззат шесің, жасың арамайсың деп дұрыс па? А енді сен қай жермен мақтан шеті отсың, үлкен адамда, өзің жасың үлкен да, мысалы сен жолың кішкентай. Соны үлкен адамға қол көтеріп, сосын сен сол жерде тимаға тас жаңа стол лақтырып, магазиннің ойран шығарып, арыстанның көзіне тиіп кетіп, сенікі дұрыс па? Мен қанша мына жерде ұрсып атылсам да, никогда төбелескен жоқ, мен төбелеспеймін да. Сіз төбелесе алмайсыз, потому что сіздің күшіңіз жетпейді. И сіз үлкенмін дейсіз ғой. Сіз үлкен болғанмен, Альмира ханым, мен қазір бұл жерде Ләззат ханымды төмендету мақсатында емес, просто өзіне келетін сөзді білмейді. Бір нәрсе болса, басымдық жасайсыңдар, мен сенен үлкенмін дейді. Сіз үлкен болып бізге тәлім тәрбие көрсетудің орнына екі хвостыңызды бітіп алып бір кешіріңіз, артық айтсам, бірақ мы жоқ адам сияқты өзіңізді көрсетесіз. Өткенде мен өзімнің кішірігімді көрсетіп, осы жерге шығып кешірім сұрадым. Мен айта өтейін, Макош. Макош, Алия ханым, рахмет. Макош, тәлім тәрбиені ата-аналарыңнан аласыңдар, иә? Біріншіден әр қатысушы, әр адам ата-анадан алады тәрбиені негізінде. Мен ойламаймын, кеше келіп 3-4 жас үлкен Ләззат ханымнан сен тәлім тәрбие алып, сен оған миың жоқ деп айтатын ешкім емессің, Макош. Мен сізге тағы да қайталап атам. Және де сыртта ұрғаныңызды, төбелескеніңізді мақтан етіп отырсаңыз, бұл жоба ондайға арналмаған. Мақтанып жатқан жоқ, Альмира ханым, өзіне келетін ұрдыңыз, сөзді білмейді. Құлаттыңыз, жықтыңыз, одан не ұттыңыз айтыңызшы. Тіліне ие болып сөйлесін, Альмира ханым, ода бар мінез, менде де бар. Мен өткенде жасым кішкентай деп мына жерге шығып кешірім сұрадым. Ойладым сол кезде, сәл есін жиып, навстречу жүреді деп. Мен кішірейіп қалмаймын, мен қазірде кешірім сұрай салам, бірақ мен бір нәрсені түсіндім. Ләззат ханымның сүйегінен сөз өтпейді екен болды. Кешірім сұрай салам деп кешірімнің қадірін кетірмей қойыңыздаршы, сұрай салам деген. Альмира ханым, Ләззат ханым жаңа айтқан кезінде мен бірден түзедім. Ләззат ханым, сіз бірінші өзіңіз Сержанға сөз салдыңыз. Мен жауап бердім сіздің орныңызға, Макош. Болды, сіз қоя салуыңыз керек еді. Жоқ, алдындағы таяғы болды ма? Не мақтан? Абыройларыңыз асып кетті ма? Төгіліп кетті ма бір-бірлеріңіздің алдыңызда? Ләззатты Макош жығыпты, ұрыпты, сонау дүкеннің алдында қосай қатысушылар төбелесіпті. Әдемі есім ба негізі? Жоқ, ол маған мақтаныш емес. Мен бұл жерде Сержанға шығып сезімімді білдірсем, бұл таныстық алаңы. Сіз емес менің бетіме басатын Ләззат ханым. Мен не қалаймын, соны жасаймын. Қалаймын ба, ертең тағы да сөз саламын. Сіздің ода жұмысыңыз болмасын. Өз өміріңізге жауап беріп жүріңіз болды. Мені Сержанды бұл жерге тығудың қажеті жоқ. Үміткеріңіз келді ма? Үміткеріңізге уақыт бөлсеңізші, мен сізбен жарнамада сөйлесем болды. Қашан қарасақ та Айгүл ханым мен Ләззат ханым мен Макош ұрсып жатыр дейді. Айгүлек пен Ләззат ханым қырылып жатыр дейді. Бағана мен жарнама уақытысында Ләззат айттым. Тыныш жүріңіз болды. Өйткені қашан көрсек те Айгүл мен Ләззат, Макош пен Ләззат, Ләззат пен тағы біреу не әңгіме не бітпейтін. Альмира ханым, бұл екеуі бірігіп алған подружка болып сосын провокация шақырады. Айтып отқан әңгімелері эфир мәдениетіне сәйкес келмейтін әңгімелер. Сосын мен деген жоқ, просто өзің білесің ғой не әңгіме екенін, айтпақ қояйын. Просто әдейі керек емес андағы астына тырмалап, астарлап. Мен білемін, что вы зуб точите на меня, но не таким же способом. Керек емес. Ұрғыларың кеп баратса, ларына ұрасыңдар, одан сендер менің ұрып, ларына ұрасыңдар, күштеріңді тасып баратырмын. Бауыржан мырза,
Қазір оны тыңдап отырсақ, тыңдап отыра береміз. Мына жерде міне отырған өзіміздің компания, осы жерде отырған қыздар жігіттер бір-бірімізбен прям қалжыңдасып отырдық. Нұрсұлтан отыр, мына жерде еңілік отыр, міне Қасымхан, Мадина, Жанғазы, міне осы жердегілердің бәрі бір-бірімізбен қалжыңдасып, аржақпен алаңмен ойнап отыр. Ол кісі осы жерде отыр да, әңгімелеріміз тыңдап отырды. И содан кейін уже бұл айта бастады, типа, не деді? Мына әңгімені айтам деген сияқты айттым мен. Айтты ол. Сосын айттым, мына тема эфирде қозғалып кетті, бірақ енді ол қалжыңдар өзіміздің арамызда ойнап айтатын әңгімелерді соны ол эфирге он не әңгіме қойтады. Болмайтын нәрсе ғой. Қараңыздар да, бірдеңе болса біреуді видеоға түсіріп жүреді, бірдеңе болса біреуді фотоға түсіріп жүреді. Әй, бұл қосылайық қой, біреуді аңду үшін емес, бұл жерге өз жарын табу үшін келеді. Мысалы да, айтатын болсақ, бұл жерде отырған біраз адамға бізде де факт бар айтатын нәрселер, бірақ әр нәрсе өз орнымен ғой. Бұл кісі тисе бұтаққа, тимесе де бұтаққа деп жүре береді. Шынымен инагда ойланамын, үлкен кісі, анаңдаймын, сендер де үлкенмін дейді, бірақ соған лайықты іс-әрекет көрсетпейді. Одан да кішкентай қыздар наоборот мудрый әңгімелер айтатқан кезде мен таңғалам. Шынымен өзімен қатар міне Әлия ханым отыр ғой, әңгімесі айтатын кезде айтады, ақ пен қараны ашады. А бұл кісіде всегда истерика, паника, ұрыңдар, соғыңдар ал деп. Мен ше шынымды айтайын, бұл жерге алдында айтқам, ұрысу, төбелесу үшін келген жоқпын. Бірақ әркім өзі үшін жауап беру керек. Осы жерде біз әңгіме айттық па, сіз араласпаңыз. Сізді вообще ол жерде біз араластырған жоқпыз. Міне куә отыр, міне сөйлесін осы жігіттер, қыздар. Бірақ ол жерде Ләззат ханым туралы бір әңгіме болған жоқ. Өзі бастады. Мен Ләззат тағы да қорғандай болмайын, бірақ Гаухар кетті, иә, Айгөлек жобадан кетті. Гаухардың мазасын алып қоймап едік, иә. Айгөлек пен Гаухар, Дарина кетті, Айгөлек пен Дарина деген әңгіме кетті. Енді әңгіме Ләззатқа көшті ма? Енді Ләззатты жобада шығарайық па? Егер мен меша деді отсам, егер мәселе мәселе кедергіде емес. Ақ пен қарасын ашсаңыздаршы бірінші. Мына жерде отырған әңгіме өзіміздің арамызда болма, өзіміздің арамызда қасын. Оны барып сізге жалғыз айтып, жылап, паниковать етіп не керегі бар? Жоқ, сырттағы төбелесті. Сырттағы төбелесті. Мен ба шығарып отырған? Әлде Ләззат па шығарып отырған? Қараңыздар, сырттағы жаңа айтып отырсыз ғой, Дарина деп атсыз, иә. Дарина не үшін кетті? Мен шығарып жіберген жоқпын оны. Қалай болды? По факту солай айттым. Шығарған өздеріңіз. Мен жобадан кеткендер туралы айтып отқан жоқпын. Микрофонды Макошқа ұсынсаңыз, және де екеуіңіз қандай бәле болса да соның жанында бірге жүретін болсыз. Кім ұрысып жатыр? Макош пен Ләззат. Ләззат пен Айгөлек. Айгөлек пен Макош. Тағы да Макош, тағы біреумен Айгөлек, тағы біреумен. Мен осы жерде айта кетейінші, қазір халық түсінбей қалмасын. Төбелес болғанда біз Тимур екеуміз сөзге келісіп қалдық. Тимур екеуміз қазір енді татуластық, өзара шешіп алдық, иә, бір-бірімізден кешірім сұрап. Эмоция да болды оның бәрі. Бірақ сол жерде қазір халық жаман ойлап қалмасын, мен айтып қояйыншы, Айгөлек. Ләззат ханым, Тимур екеуміз ұрысып тұрмыз. Сол күні кешірім сұрадым ғой. Мені келіп тоқтатудың орнына Мадина ұлмен ұл болма, төбелеспе. Біз төбелескен жоқпыз, просто на эмоциях сөйлесіп жаттық та Тимурмен. Мені былай шетке алып кетіп, әйел ретінде мені успокаивать етудің орнына холодильниктің шетіне барып алып бүйтіп камераға түсіріп тұр да. Ол не, ол не, мен түсінбедім. Мен қарадым, сосын айттым, не үшін сен түсіріп жатсың деп. Мен эмоцияда болып тұрдым да, содан кейін барып не пришлось. Одан кейін қанша күн өтті, Бауыржан мырза, Альмира ханым қояр емес, бүйтіп түрткілей береді. Азында мен алып жатқан тамақты да бұл менікі деп үстіме майын шашып. Сонда не ол, сіз қоя салмайсыз ба? Бір нәрсе болса үлкенмін дейсіз. Осы істеп жүрген қылықтарыңыз үлкен әйелге жарасымды. Иә, Ләззат ханым, расымен де мен қыздардың сөзіне толықтай қосыламын. Түймедей нәрсені түйедей етіп, тырнақ астынан кір іздеп, қатысушыларды видеоға түсіріп, әрқайсысының әңгімесіне килігіп, ол не үшін, не керек, айтыңызшы? Қашан қарасақ та таңертеңгі таң азанғы асымызды ішіп отқан сәттен бастап Ләззат бәленбаймен ұрысыпты, түгенбаймен төбелесіп жатыр екен. Әдемі емес қой ол сізге? Екі бірдей қызыңыз бар, немереңіз бар. Қазір міне үміткеріңіз келіп отыр. Үміткеріңізге аз сөз тиеді деп ойлайсыз ба қазіргі әңгімеден кейін? Альмира ханым, айтып кетейінші, провокация шақырмақ қойсыншы, тоқылдақ деп астарлап. Енді бәрі жерде болғанда, иә, тоқылдақ боласай не болыпты? Одан кезде тергеуші болғаным келінген. Сосын Мадина, саған айтарым, сен жы артынан басталатын біреудің астынан суырып алған жоқсың. Айта кетейін, тазалауда ең бірінші іштің кірін болмасын, сыртың суы, ішің ірің демекші айтқым келеді. Керек емес, бірінші іштеріңді тазалаңдар, маған әңгіме айтпас бұрын. Сосын айтып кетейін, қыздар осы жерден тоқтайықшы, Ләззат қойыңдаршы, вообще өз өздеріңді позорить етіп жатсыңдар. Қазір бізде қыз балдар емес, қыздардың төбелесі ғана қалды ғой бізде. Қояйық та, өтініш. Тынышталайық, құрметті қыздар, қазір айтасыз, кешірім. Сосын маған угроза жасамасыншы, өтініш, халықтың алдында айтайыншы, маған ұрып кетемін, бүйтемін деген маған сөздерге батыр. Айгөлек, Макош, былай болған жарнамада болған нәрсені айтып шешіп өш нүктесін қойып, не үшін отырып нүкте қоймасақ деп. Макош, кім Ләззат келді, Альмираға айтты. Айгөлек тыңдап отырсың ба мені?
Маған кеп Айгөлек кеп айтты, Айгөлек маған битті, сүйтті деді да. Қазір сол кезде Ләззатты айтарын айтты. Кім? Альмира. Yeah. Сен не үшін онда? Не үшін мен бар бұрыспен? Не үшін Анараны естімеймін? Не үшін Заринаны естімеймін? Демек сенде бір дүние бар шығар. Енді соларға ұнамайтын нәрсе жасайтын шығарсың сен деген сияқты айтып түсіндірді да. Ләззатқа біраз әңгіме айтып түсіндірді. Бір әйел мен әйел сөйлесті екеуі. Мен сыртта естіп отырдым, тыңдап отырдым. Бәрін түсіндірді. Ләззат ханым болды, басылдым. Дұрыс айтасыз, мен түсіндім, болды деді. Енді Макош, сенің ситуацияңда бұл тақырыпты біз қозғағанымыз келген жоқ. Шындап келгенде сен өзің бастадың. Сізге аз болған ба, анау болған ба, мынау болған ба деп. Әлбетте біз саған реакция береміз, керісінше. Сен де сәл өз өзіңе кел. Сен ондай қыз емессің. Бұл жер төбелесетін алаң емес. Айгөл ханым, дұрыс айтып атқан жаңада өзі келіп сүйлесті, бүйтті, сүйтті деп. Бұл кісі де өзі сүйткенін біліп мойындап тұр. Бірақ адам болғаннан бір-бірімізден кешіріммен қарайық та. Бүкіл ситуацияны осы жерде нүктесін қойып жабайық. Егер осы жерде нүкте қойылмай, сыртта тағы сөйлесетін болсаңыздар, демек менің сөзім сіздерге өтпейді. Демек мені сіздер ешкім көрмейсіздер. Ал ол кезде мен басқалап сіздермен бір ауыз сөйлесу керек боламын. Сондықтан болды. Адам мен адам болғанша ренжісет. Бірақ кешірімді болайық. Ұлық болсаң кішік бол. Кешіре қойыңыздар қыздар бір-бірлеріңізді. Бір-бірлеріңізді түсініңіздер. Мынау 5 күндік жалған өмір. Қысқа нұсқа сыйласып өтейік, бір-бірімізге пайдамыз тигізіп өтейік. Сосын бір-бірлеріңізбен бүгін ашуланып, сөйлесіп, бір-бірлеріңізбен шаруа шешкенше, бүгін достар күні, достарыңызбен кездесіңіздер. Артын қалай жаттым? Бауыржан мырза, бағанда мен кешірім сұрап кеттім, алдына барып айттым, Айгөлек, біз үлкен әйеліміз, өйтіп істемейік, бізге жараспайды. Жарайды, менде ашумен кейде орнына ат тұратын бар. Бірақ мен дедім, ішке төбелеспеймін. Давай бірімізді кешірек дегенде сен маған андай жаман сөздер айттың ғой, мен кішіреп кеттім үлкен басыммен. Просто мен ешкімге ренжіскім келмейді. Енді мына жерде пікір талас болады, бір-бірімізге атыламыз, ұрсамыз. Ләззат, рахмет, бізде жарнама, жарнамадан кейін жалғастырамыз. Тағы да жаңа үміткеріміз кімге келді екен? Көрермен, жарнамадан оралдық, енді қыздардың тірлігі болып жатыр. Айгөлек, мен қасыма келші сен. Бергісі? Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Қосылайық бағдарламасының жүргізушілері, мен Бауыржан Сәкенұлы. Келе бер. Берген, қасыма тұр, сен сол қанатыма тұр, сен оң қанатыма тұр. Жалпы, құрметті қыздар, адам баласы кешіру үшін хан қызынан да қателік кететінін түсіне білу керек. Адам баласы пенде болғандықтан ашу үстінде ауыр сөздер айтып қол көтеру мүмкін. Кешіру арқылы өзгелерден ештеңе күтпейтініңізді дәлелдейсіз. Тыңдасаңызшы енді. Ал өзгелерден еш нәрсе күтпеу арқылы күйзеліске түсудің алдын аламыз. Адамға ашу туғызатын ол эмоция. Ал эмоцияны басқаратын сана мен сезім. Осы бүкіл мен айтқан сөздерді қосайық. Ұлық болсаң кішік бол дейді Айгөлек ханым және де Ләззат ханым. Осыдан кейін бір-бірлеріңізге қолдан келіп жатса, тек қана дұрыс нәрсе айтып, сосын енді шыны керек хан қызында да ондай қателіктер болуы мүмкін. Бәріміз қателесеміз. Кісілігін жоғалтпасаң, жауының да қайсы бір иттілігін кешіруге болады да. Кісілігін жоғалтпасаң, жауының қайсы бір иттілігін де кешіруге болады. Сен кісілігіңді кішіпейілге ауыстырайық. Сіздің кісілігіңізді кішіпейілге ауыстырайық. Екеуіңізді қол алыстырайық. Ұрыспаңыздар, тату болыңыздар. Жан құрбыдай сыйласыңыздар. Ода тұрайшы деген. Бұйыртса, екеуіңіз бүгін Альмира қан не берейін деп отырсыз? Екеуіңізге бірдей апамның шайын берейік. Татуласқандарыңыз үшін енді ары қарай да құрбы болып кетпесеңіздер де. Екеу бір, біреуге талас қалмасын. Құрбы болып кетпесеңіздер де сыйластық үзілмесін дегім келеді. Айгөлек, айтарың бар ма? Жоқ, Ләззат ханым айтам дейді. Иә, Айгөлек. Жоқ, жібермеймін мен. Хорош. Қолыңыз беріңіз. Мен білесіз ғой, Альмира ханым, мен жүрегім нәзікмін да, жуаспын да, бірақ қанша ұрсақ қой, мен всегда кешірім сұрап отырсам, әкешем соны үйреткен. Мен саған ауыр сөз айтқан жоқпын, істі не істе айтады ғой. Жоқ, кешірім сұрайын деп жатсың ба, кінәлайын деп жатсың ба? Айгөлек, кешіресің ба, кешірмейсің ба, өзің білесің. Просто күнде бір дастарханнан нан ішіп, бір жерге көрсеген ұрыспай қояйықшы. Қателік может кеп кеткен шығар, может бір-бірімізді түсінбей қалған шығармыз, ондай нәрсе болып тұрады осы жерде жүргеннен кейін. Жау сияқты жүрмей ақ қояйық, біз әйел адамбыз ғой,
күйге шыққан деп отырмыз. Керегіне ұрыспай қояйық. Я нәзік болайық екеуміз. Нәзік айгүлік бос бүгіннен бастап. Екі ұрыспай қойшы. Кешіресің ме, кешірмейсің ме, өзің білесің. Бәрін де кешірем. Мен жүрегім кең бәрін. Бірақ өздері біледі. Жоқ, неден бұл болмайтын ситуация. Аха, болмайтын нәрсе ғой, сол, иә, сол жол. Просто мен де айтатым сізге, өзіңізге қатысы жоқ нәрселерге олай араласпасаңыз бұндай дау болмайды. Егер мен сізге ауыр сөздерді айтып қойсам, мен де кешірім сұраймын. Ерес, мерес, не дейді істейді ма? Ой, бәрекелді. Мен сізді құшақтап мен сізді. Құшақтап, құшақтап, айгүл ханым. Енді былай жасайық. Аха, бара қойыңыз, отыра қойыңыз. Ау, ой, рахмет айгүл ханым. Ал, бол сабырға келдік. Нұрлыбек мырза, сізді тыңдаймыз. Я ал құрметті қатысушылар, что-то сіздерде вообще үміткерге деген қонаққа деген сыйластықтарыңыз мүлдем жоқ, ноль деп айтайын сіздерге. Что-то мен де кіріп отырып әлі бір қош келдіңіз, қадамыңызға гүл бітсін деген секілді бір не бір жылы лебіздеріңіз жоқ. Мен қалай келдім, ал бастадыңыздар, ләззатқа жабылып атсыздар, оның абыройын үміткердің алдында түсіріп, ондай не керегі бар, хотя бы кейін де түсіресіздер абыройын, егер сондай бір қалып тұрсаңыздар да. Хотя бы үміткер келген кезде қатысушының кішкене жамандығын жасырып, жақсысын асырып, абыройын көтерсеңіздер болады ғой. Не болды ал енді? Жылатып көп көтеріп. Рұқсат па, я айта салайын. Үміткер, сіз ренжімеңіз, сондай момент болып қалды, ренжімеңіз. Бұл жерде біріншіден сразу шешім қабылдаудың қажеті жоқ, үміткерге сыйласты. Біз сыйластықты білеміз, сыйластықты бере аламыз. Нұрлыбек, просто бұл жерде өзіміздің отбасымыз деп айтамыз ғой, отбасымыздың арамызда кішігірім мәселе болып қалды, және де ол бұл тікелей эфир болғаннан кейін, бұл эмоция болғаннан кейін бұл жерде шығып кетті. Оны отырып алып бұл жерде сендерде ондай жоқ, мындай жоқ деп айтудың қажеті жоқ, бауырым. Жоқ, сіздер бірінші келген қонаққа, бірінші қонаққа көңіл бөлсеңіздерші, өз өздеріңізбен сіздерге сұрақты қойып үлгерген жоқ, бұл жерде әңгіме шығып кетті просто. Сержан, болды, кейбаққа үміткерді қашырмайық. Жоқ, мен жайында қалдым, кіргеннен бері әлі отырмын, әлі отырмын. Тиіспендерші болды, мен үміткеріме шаң жолатпаймын, болды, осы баған керек болса, тиіп ала мен, досым, баяғыдан бері сөз айтпайсың ба енді, осы жаққа жібергенше. Ләззат, бақытты бол. Бауыржанымызда, енді қазір үміткеріміз ренжіп жатыр ғой, өзіме алған апамның шайын ұсынсам. Осы мен үйге барып, шай ішіп, көңіл күйіңіз көтерерсіз енді. Апамыз. Рахмет көп-көп. Әне шешілді бәрі. Жоқ, былай бір-біріңізді танитын болып шықтыңыздар. Біраз болды ма танитын? Бір 4 жыл, 5 жыл, 2 жыл. Күтпеген жағдай болып тұр. Келет деп ойламаған, жоқ танитын, таймығы, бірақ келет деп ойлаған жоқтында. Енді көргенде сәлем десеңіз, былай сосын алдында енді келіп жүрдім ғой, алдын үміткер ұжынге сөгіз әкеп тастап, алып кетіп жүретін, как достық ретінде ше, ондай прям жадажы, WhatsApp жазып, ондай болмайтын. Жоқ, негізі былай ғой, я, өткен маусымда Нұрлыбек, шатаспасам, бір біздің бір аруымызға үміткер болдыңыз, я. Ләззат сол кезде үміткер болды дегендей. Екеуіңіз бірге келіп жүрген кезде мүмкін сол сәттен бастап араласу басталған шығар, я, дос ретінде. Оның алдында да кішкене бүйтіп таныс едік те, сол кейіннен уже ара қатынасымыз уже нығая бастады, жаймен жақсы, иә. Онда енді дос болып жүрген Ләззатты ұнату бөлек қой, дос ретінде. Ал бірақ енді үміткер болып келудегі нақты бір көздеген мақсат немесе бір үміт, іштегі ұшқын, соны бір айта кетсеңіз. Өйткені біз расымен де достар деп қана қарап отырмыз да қазір. Иә, негізінде былай бір ұнатып жүрген едім, алдында бір үміткер келді, осы жерге бақылап отырмын бәрін. Содан кейін бір өзім бір түрлі болып соң қой деп өзім қадам жасап келіп отырмын енді. Сұрақ қойсам бола ма? Нұрлыбек, өте керемет жігіт екенсіз. Енді жаңа ара қатынас туралы айтып отырсыз ғой, ажырасқанмын деп. Соңғы ара қатынасыңыз қай кезде болды және қандай нотада ажырастыңыздар деген сияқты сол жағына жауап беріп жүрсеңіз. Ол кезде кішкене өз арамызда бір түсініспеушіліктер болды. Бір 3 жылдай ма бірге тұрдық. Сонымен... Сонда сізде азаматтық неке болды, е? Иә, бірге тұрдық, қызым бар. Бір қызыңыз бар. Иә. Альмира ханым. Негізі алдағы уақытта, например, біздің қызымыз ұнап жатса, иә, тағы да азаматтық некеде тұрасыз ба, или официально кәдімгідей болады? Жоқ, кәдімгідей, егер ұнап жатса, бәрі жақсы болып жатса, онда кәдімгі официально. Егер ұнамай жатса, онда азаматтыққа бола бере ма? Азаматтық болғанда мен жаңа алдындағысын айтып отырмын ғой, азаматтық емес, онда кәдімгі официально болған. Азаматымыз официально. Егер болашақта Ләззат екеумізді арамызда бәрі қарым қатынас бәрі жақсы болып бірімізді түсініп алсақ, онда официально. Рахмет, Нұрлыбек мырза, қазір сәл күте тұрыңыз, біздің студиямызға сыйлық келді. Бұл гүлдер кімге екен?
Қандай әдемі гүлдер? Тиманыкы өзі сылайды. А, Тиманыкы. Ақ Раушан гүлдер. Бұл гүлдер Аринаға. Әрине Аринаға. Бүгін азаннан бері маған ренжулі, сен маған гүл білмейсің, внимание, вообще көрсетпейсің деді. Содан кейін осы гүлдер Аринаға. Айтқызбай істеу керек еді, иә? Жақсы. Жоқ, мен әкеп қойған емін жоғын. А, әдемі гүлдер екен, аппақ Раушан гүлдері. Аринаның бойымен бірдей. Демек, Аринаның жауабы сәл өзгерген сияқты кешегіден қарағанда. Бұл сыйлықтар... Келесі сыйлық Аянаға ішінде хаты. Аянаға ішінде хаты бар дейді. Не жазылған екен? Күштісің деп жазыпты. Рахмет, не деген жауап болды да анау. Милая моя Аяна, ты встретишь своего человека, не разочаровывайся, я тебя слушаю, я тебя понимаю, ты достойна только лучшего. От кого? Құрбыстан. Я? Я құрбымнан. Құрбысынан екен. Бүгін достар күні екен ғой. Сол себеп жіберіп тұрған шығар деп ойлап тұрмын. Рахмет үлкен. Мен де сені жақсы көремін, мен де сені түсінемін. Мен қиын кезде қасында табылғаныңа рахмет айтамын. Қазірдің өзіне мені қолдайды, всегда жазады. Рахмет. Жайғасыңыз. Алло, Альмира, бүгін достар күні дейді да, достар сыйлық беріп отыр екен. Достар күні деп отырмын, сыйлық беріп достар. Иә, мен де қарап отпайын, бауыржан досыма керемет сыйлық берейін. Апамның шайы бауыржан. Жақында білем, бауыржанның аружаны Алматыға келеді. Содан кейін бауыржан үйіне барып шай ішеміз. Сол кезде бірге отырып апамның шайын ішейге. Әкеп берсек. Ой, рахмет. А маған іштеңе беріңіз. Саған жаңа қалған шықарлай өзіңе. Ай, досым, сіз тапқанға қолқа жақ әттеген. Ай, деп отырып Нұрлыбек сосын. Сосын, мен айтсам бола ма? Жақсы, ясер айтасыздар. Ләззат ханым, енді мүмкін сырласу бөлмесіне барып, досыңызбен жақынырақ апамның шайын ішсеңіз. Сол барып сұрайын деп отырмын. Неге бұлай, қалай кеп қалдың деп барып сұрайшы ба? Я, сіздерді жіберейік. Я, шымылдықты жабуға болады. Бізде үміткерлер өте көп. Бірақ студиямызға тағы да бір сыйлық шықты. Бәліш. Осы бәліш. Құймақ. Айжандыкі өзі сыйлайды. А, Айжан ханым. Айжан. Рахмет. Бұл құймақ кімге? Бізге ма, қатысушылар? Бүгін достар күні деп алып келген шығар. Бұл құймақты мен өзім пісірдім. Өткенде ұлым келгенде сол ерекше көңіл білдіріп, осындай жүрек кең жігіттер бар екен ғой деген ой келді де маған сол кісіге рахмет ретінде бұл қуанышқа. Құшын қағасынан. Құш тек қана рахмет бұл? Біз енді мұндай адам болғанан кейін біз үңілгіміз келеді. Бұл ешқандай да интрига емес, бір махаббат емес. Жай ғана ұлыңызға әдемі көзғарас болғанан кейін сыйластық ретінде өз қолыңызбен құймақ дайында алып келдіңіз. Әлде, кәрмен айтын? Әлде біреттері көңілін аулап, ұлыңыздың көңілін аулап, бір ерекше көзғарасымен қарағаннан кейін кішігірім жақсы жігіт деп ұнатып әкеп берген осындай тәттілеріңіз бар? Енді өзің айтамын. Немесе... Жауаптындай... Немесе жүрегіңізден бір ұшқын сезімі лаулап дегендей... Ойнан ұртас музыкаңды.
Ya, özünüz tındayık ya. Atabiliriz. Kuanşık'a karab etseniz. Kuanşık kuttur. Ya, el oturgan yok, çayğız kan yok. Kanda öleğen aytanı bilmiyordur. Kaysın. Микрофон мен айтсаң. Ұлыңызға жақсы көз қарас қарағаннан кейін? Иә, ұлыма жақсы көз қарас бөлек ерекше қарағанда, менің ұлым былай негізі ол жылағанда ешкім ұвата алмайды, сол мен таң қалып қалдым. Жұбата алмайды ол кісі жылағанда. Сол мен қуанышқа қарағанда ұйықтап қапты да алдында. Мен соны таң қалып, мә, анада жігіт бар екен ғой деп алып келдім. Қуаныш біткен сияқты, әлде әлде деп ұйықтап тұрсам. Жоқ, рахмет. Assalamualaikum, tağı barşalarınızğa. Men osı sezonda birinci ret söylep turmın o, deme? Yeah, yeah. Yeah, Ayjan xanım köngizge rahmet. Bunu endi silastıq retinde qabıl alayın. Barlıqtarınızğa ya artıq oy, artıq sözler bolmasın. Sol, köp köp rahmet. Biraq bulay Ayjan sulu qız ba, bulay neğizi, bulay. Ya, ötü sulu. Ya. Ötü sulu. Қуан сенді көп дүние айтқысы келді ау деймін, бірақ Айжан ханымның ішінде алай дүлей болып жатыр. Жарнамадан кейін тағы да Айжан ханымды тыңдап көрейік, не айтар екен. Жарнамадан нор алдық, қыздар өздеріңіз. Иә. Айжан ханым, барлығы дұрыс. Енді сіз жауап беріп кетейік. Құймақты Қуанышқа қандай оймен берді? Өйткені жаман ойламасын көрермен. Иә, біздің қатысушылар күліп, осындайлар бар, жақсы. Бірақ сіздер дұрыс ойлаңыздар. Қуанышқа мен дос ретінде. Иә. Енді бәлкім дос деуге де келмес. Енді жақсы жігіт қой. Соған сыйластығын көріп, сол үшін әкеп бердім. Қарны тоқ жүрсін дедіңіз ғой бір сөзбен. Иә, қарны тоқ жүрсін. Бұндай мен бірінші рет істеппін негізі. Мәс. Жақсы. Әркім өзіне түсініп алады, иә, керегін. Біз ештеңе ашып айтпай қояйық. Белгілерді көрсетейік. Тимурдың қолында белгі қандай? Белгі. Микрофон берсеңіздер Тимурға жылдам, жылдам, жылдам. Нұрсұлтан микрофон ұстап отыр. Сары қызым, сен әркес алтындайсың. Алтын мысың? Мен сені сүйемін, өйткені сен тартымдысың. Тартымдысың. Нұрсұлтан мырзаның қолында. Саған берген серті, сыйладың бір жүрекке ұмытылмас дертті. Бәрін ойға сараптай келе, Нұрсұлтан бір түсініксіз тұңғиыққа кетті. Саған берген серті. Димаш. Әппағым. Сенен артығын таппадым, саған берген сертті ешкімге сатпадым. Оу, аппағым, деп аға жаластыра берсеміз. Болды, рахмет, аппағым. Димаш, рахмет. Енді сол аппағымды айтатын қыз жолықсын, сол естейтін. Арғарай бағдарламаны... Еңілік? Жалғастырайық, ау еңілік. Мен бірден айта салайыншы, менде өткенде Нұрсұлтан деген үміткерім бар еді. Бізде өкінішке орай таныстық тоқтады, сол жайында айта кетейін деген, мен өзімнің үміткерімді күтемін. А не үшін? Себебі бізде ешқандай кездесу болған жоқ, ол қысы маған мүлдем жазбайды да, хабарласпайды да, кездесуге шақырмайды, уақыты жоқ екен. Демек, анасының сөзін тыңдаған болу керек деп ойлайық, иә? Жақсы, еңліктің басы бос, үміткер қабылдауға болады, ал ары қарай эфирді жалғастыру үшін құрметті көрермен, құрметті қатысушылар, көптен бері біз дәл осы әңгімеге біз нақтылай тоқталмай жүрміз, иә, негізі. Жобадан кім кету керек ер азаматтардың ішінде? Қыздардың ойын тыңдайықшы, бір ретте жігіттер тыңдады. Қыздар, бір-бір ауыз. Иә, мен айта кетейін. Менің ойымша осы төрттікке әлі би кіретін секілді, себебі үміткердің де келмеуіне байланысты және де жаңа да айтып қалды ғой, бір мәселелер бар деген сияқты, сол үшін. Я мен ойлаймын, жобадан Сержан кету керек, себебі екі қыздың басын айналдырып, нақты жауабын айтпай, солай точкасын қоймай жүр. Жоқ, Макош, бұл қалжыңсыз айтылды ғой, иә? Жоқ, қалжыңсыз, шын ниетпен айтып отырмын. Ал сіз негізі Сержаннан үміттен жүрген жоқ па едіңіз? Сол үшін айтып жатырмын ғой, нақты нүктесін қоймай жүр ғой, сол үшін Сержан жобадан кетсін де, орнын мұқтаж жанға беру керек. Мәссаған ерекше жауап. Менің ойымша Айбек кету керек, себебі көңілі болмаса, мұнда жобаға келмей қалатыны бар.
Aha, Regina. Айбек. Регина. Айгүлек. Менимче Ярасыл кеткен дұрыс. Көп нәрселер есінде қалмай қалады, сондықтан кеткені дұрыс. Регина. Сырттан қарағанда как будто бұл Нұрболат сияқты болып көрінді маған. Төртке кіретін. Алия ханым. Микрофонды алып сөйлестір ғой қыздар, дайын отырсаңыз. Кетсін, өткен ешқандай шынайылығы жоқ қыздардың басын қатыруға Матвей. Кім? Жанғазы. Аха. Я асықпай айтайық, я, қатысушылар. Менде Жанғазы деп ойлаймын, өткені бір актер сияқты көрінетін сияқты маған. Бәрі шынайылығы жоқ. Зарина. Зарина. Алиби кету керек сияқты. Үміткер келмегеніне байланысты. Кім? Алиби. Менде ойымша алиби деп өткен үміткер жоқ, шын менде үміткер келмесе, онда не үшін отырады деген сияқты. Аха. Ақ толқын. Аха. Микрофон бересіңіздер. Менің ойымша Нұрсұлтан кету керек деп ойлаймын, себебі үміткерге деген жауапкершілік болған жоқ. Бұрынғы қатысушы екен біле тұра, жоба талаптарын дұрыс сақтамады. Ақбота. Мен ойымша Арстан кету керек. Уақыты жоқ жарыз деуге, мұқтаж емес сияқты. Жулия. Меніңше Диас кету керек деп ойлаймын. Жарайды, сол пікірде Гүлнұр ханым. Гүлнұр ханым, қыздар, Аяна кішкен тірлейші. Арстан кету керек деп ойлаймын. Өткені әп-әдемі қыз келді үміткер. Өзі қайтарды, жүрегін тыңдаймын деп, жүрегінде бір басқа жан бар секілді. Аяна. Әлібиде нелеріңіз бар деймін да, үміткері бар жігіт, жап-жақсы сөйлейтін жігіт қой. Негізі Айбек кеткені дұрыс деп ойлаймын, себебі әлі жүрегі босамаған сияқты, әлі де жүрек жаралы. Жанғазы? Айбек. Айбек кеткен дұрыс, аға. Менің ойымша да, өзі жоқтың көзі жоқ деп енді жамандап кеткен сияқты болдық Арстанды, бірақ Арстан кету керек деп ойлаймын. Келгісі келсе келеді, кеткісі келсе кетеді. Жобадан бос орынды ұстап тұрған сияқты, тәртіпке бағынбайды. Жақсы, жігіттердің ойын тыңдап көрейік. Нұрболат, Сержан, Диас. Жігіттер, былай жасайықшы, микрофонды ұстап дайын отырыңыздаршы, кезіккен кезіккен. Сержан. Мен шыны керек шығайсын қимай отырым, бірақ дегенімен де айтайын. Жақсы, рахмет. Нұрболат. Диас кету керек демей ақ қой. Алан шығар, наверно. Алан. Нұрболат. Әлібей. Әлібейдің кеткені дұрыс деп ойлаймын. Енді ешкімді қимаймын, бірақ Әлібей кеткені дұрыс сияқты деп ойлаймын. Ерасыл. Жігіттер неге кішкене? Менің ойымша шынымен де, менің ойымша Шерхан кеткен дұрыс деп ойлаймын. Мын жақта екі қыздың басын қатырып, өзінің не істерін білмей жүрген адам. Шерхан үміткер болып кеткенін қалаймын шыны керек. Тимур, Аллан айта бер. Менің ойымша енді Шерхан деп ойлаймын. Өйткені енді бір емес, уже екі қыздың басын қатырып отыр ғой осы жерде. Объективті пікірім бойынша Арстан енді жобада жоқ. Қалаған кезде келеді, қалаған кезде кетеді. Иә, объективті. Иә, Шерхан, Жанғазы, Әлібей. Мен ойымша Нұрболат кеткен дұрыс деп ойлаймын. Не айтты, не ойлаған түсініксіз әйтеуір. Иә, бір-бірлеріңізді айтаған қызық болды. Жанғазы. Қатысушылардың айтқанына қосыламын десем бе? Менің ойымша негізі ешқайсысын көңілін қимаймын, бірақ Әлібей. Шерхан. Нұрболат кетті. Кетсін деген ойдамын. Жақсы. Нұрсұлтан. Шерхан. Қасым хан. Нұрсұлтан кету керек деп ойлаймын. Нұрсұлтан кету керек деп ойлаймын дейді. Бізде біріншілікте атаған жігіттердің есімі бізде Қасым хан, Алан және Диас болған. Төртінші жігіттің есімі, құрметті көрермен, қимастық бар Нұрболат. Иә, төртінші жігіттің есімі Нұрболат. Демек, Нұрболат, Алан, Диас, Қасымхан біздің оң жағымызда осы жерде QR орналасқан. Сол QR-ды өздеріңіздің ұялы телефондарыңызды алып, камераны қосып, сканерлеу арқылы қосылайықтың ссылкасына кіресіздер. Сол жерден өтіп, төрт жігіттің кім кетсін деген сұраққа бірден жауап берсеңіздер болады. Бір ғана жігітті таңдай аласыздар. Кімде ең көп дауыс болады, сол жігітпен біз қоштасамыз.
Енді қымбатты қатысушылар, дұрысынан түсіндіңіздер, қымбатты көрермен, таңдауды да дұрыс жасаңыздар. Кез келген дүниеге қарауға болады. Сөйлеу жағы, өзің тәртібіне де байланысты, үміткер келу, келмеуіне де байланысты. Және де бұл төрт жігіт кірген деген бұл сіздер үшін қайғыратын жағдай емес. Біз сыйластықта әрдайым қаламыз, бірақ дегенмен де қосылайықтың шарты солай. Түсінікті ғой. Енді ертең бізде қызықты бағдарламалар болады, қымбатты көрермендер. Ертең қызыққа толы бір керемет шыны керек. Әлмир, өзің айтшы, мен айтам. Иә, Сержан мен Джулияның арақатынасында не болып жатыр? Макош үміткерін күтемі жоқ па? Шерхан Заринамен таныстықты ары қарай жалғастыра ма, қалай болады? Ақбота жобадан кете ме, әлде Шерханнан үміттімін деп айта ма, әлде үміткер қабылдаймын деп айта ма? Оны білеміз. Және де біздің Әлібидің таныстықта жүрген Дианасы бар еді, оны білейік, не болып жатыр? Және Арина мен Тимурдың арақатынасын білетін боламыз. Тағы кім бар бізде? Ақтолқын мен Мұхаметтің таныстығын көретін боламыз. Және Нұрсұлтан жүрегім бос емес дейді. Мүмкін Нұрсұлтан да жобадан кетіп қалатын шығар, өткен жол айтқанымыздай. Барлығын құрметті көрермен, ертең 14:30-да жіберіп алмаңыз. Үздік арнада үздік жоба қосылайық. Біз сіздермен ертеңге дейін сау саламатта. Сіздермен болған Бауыржан Сәкенұлы, Альмира Асқатқызы. Сау саламатта.